Мәссаған, киімім қандай өзіме күшті жарасып тұр. Прям красотка болып тұрмын ғой. Ту шіркін. Так, осы киімді тездетіп Айшаға көрсету керек. Бір мақтанып қоймаймын ба? Так, и то бұл киіммен де үйде отыра бермей, қалаға шығып барлығына көрсету керек қой. Так, қазір мен соғайыншы Айшаға. Так, ол ұстай ма екен? Қайда екен? Жұмыста емес шығар, әрине. Өмір жұмыс, жұмыс қол босамай кете бер. Так, қазір. Так, қазір қайда екен Айша? О, міне. Алло? Алло. Сәлем, Айша, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Менде де бәрі жақсы. Не ғой, Айша, сен қазір боссың ба? Иә, боспын. Ә, мен үй жағыма келсеңші, саған күшті бір өзімнің киімімді көрсетемін. Жақсы, барайын. Мхм, иә, тез келмесең, күтемін. О, как раз жақсы болды. Осы киімді көрсетейінші. Ой, кім екен? А, Айша ғой. Так. О, сәлем, Айша, қалайсың? Сәлем. Мә, күшті болып тұрсың ғой. Ой, рахмет. Күшті осындай рол образ киіп алдым. Мхм. Сен маған ештеңе айтпайсың ба? Не айтуым керек пін? Сен дым байқап тұрған жоқсың ба? А, кірпік қондырыпсың ғой. Қайдағы кірпік? Бұл кірпікпен жүргеніме 2 ай болды ғой. Жоқ, басқа нәрсеге қарасаңшы. Шашыңды қидың ба? Туй, Айша, қайдағы шаш? Мен шашты баяғыда қиғанмын. Дұрыстап, дұрыстап қарасаңшы енді. Туф, дым байқамадым. Не ол? Ой, кетші бар. Қарасаңшы, мен жаңа киім алдым ғой, міне. А, Болды ма, тек а дейсің ба? Әдемі емес па? Ну енді нормально. Нормально? Сен дұрыстап комплимент те айта алмайсың ба, несін? Мен сені осылай күшті көру үшін шақырған жоқпын ба? Айтып тұрған сөзің осы ма? Өзі мен саған күшті комплимент айтамын ғой, вау, күшті деп маған да бір айтсаң болмай ма? Не болды енді, сол киіммен мақтан келіп тұр ма? Ешкім мақтанайын деп тұрған жоқ, біріншіден біліп алып сөйлеші. Жай ғана осы киімді саған көрсеткім келген, ал сен айтып тұрған болсам мынау. Қойшы бар, келмеші менің үйіме, бар кетші. Ойынды не үшін шақырдың? Мен алыстан келіп тұрған шығар. Маған бәрібір, алыстан келесің ба, жақыннан келесің ба. Вообще араласпай ақ қояйықшы, кетші бар. Сендей Айша деген менің досым жоқ енді. Ойыны жынды екен ғой, ренжитін болса не шақыртады? Жыныма тиген несі? Енді келесі ол Айшаға еш нәрсе айтпаймын. Үйіме бекер шақыртыппын. Нервыма тиген несі? И то ұялмай, ну, нормально дей ма? Вообще-то красотка болып тұр мен оған қарағанда. Қойшы, одан да басқа құрбыларым бар ғой. Солармен сөйлесіп, солармен хабарласпасам. Алло, ей, кет жынды. Сәлем, қалайсың, Марал? О, сәлем, жақсы, өзің қалайсың, Назым? Жақсы. Не ғой, бүгін боссың ба? Давайте кеттік кафеге барайық. Ой, жоқ, ренжімеші, бүгін шаруам мыңнан асады. Бір-екі тірліктерім бар, тағы да бір жаққа кіріп шығуым керек. Ренжіме. А, жарайды. А, не ғой, қасындағы кімді алып шықпайсың ба? Айшаны екеуің бірге қосақ қоқсып жүретін едіңдер ғой. Жақсы, болды. Жақсы, шықпайсың ба? Мазаламай ақ қой. Әйтеуір білмеймін. Бір-екі сөзінің бірі Айша, Айша. Жақсы, өзім ақ қыдыра берейінші. Уф, жұмыс киімді киіп алайыншы. Ой, наконец-то келдік қой, әйтеуір осы жерден тамақ тоймасам. Осы жаққа қойып кете берейінші. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Айша? Не? Сен мұны не істеп тұрсың? Бұл менің жұмысым ғой. А, сен осы жерде жұмыс істейсің ба? Иә. Не үшін келдің? Сен сұрайын ба мен? Не, дыбырлатпай мына өшірсеңдерші. Жақсы, жаман кездесу болыпты. Қысқасы, маған мынаны взять, мороженое ма, мороженое, кофе, пончик, тағы да көптеген сет, яғни тамақтарыңды бер. Мына жерде отырамын. Болшы, мен ұзақ күтетін уақытым жоқ. Бір сағат күтесің. Әу, қайдағы бір сағат? Ештеңе білмеймін, тамақтарың 15 минутта немесе одан да тез дайындалатын болсын. Ой, сендердің сасық тамақтарың дайын болғанша мынаның ішін аралай тұрайын. Не бар екен өзі? Возвращайтесь скоро дейді. Ойбай. Ну ладно, это что? Мына жерде заказ қабылдау керек па? Ал маған бәрін, төлем жасайтын ба, бір нәрсе ғой. Не қойып қойған ойыншықтар? Ойнайтын жер. Фу, қалай салып тастаған. Хоть андай качеля, горканы мына қоймайсыңдар ма? Мынаған бала қалай ойнайды? Түсініксіз. Мына жер еще ашық, құлап кетуі мүмкін. Ешқандай сақтық қарастырылмаған. Өкінішті. Ой. Қалай мінеді мынаған өзі? Қызықсыз бір дүниелер. Ну ладно. Болдым ба? Мен сенен тағы да 2 сағат күтуім керек пе? Қазір күтшей. Сонда да дайындап жатқаны уже 1000 сағат болды. Ұнамаса бар басқа кафеге. Жоқ, именно сенің кафеңе келіп тамақтанам болды ма? Болшы, көп сөйлемей. Мә, тез же де кетші, соның ақшасын төлеуді ұмытпа. 1000 сағаттан кейін әкеліп тұрған несі? Уже мыналардың барлығы суып кеткен шығар. Жақсы көрейікші ал не дайындағанын. Не очень. Маған банан ұнамайды, әдейі әкеліп отыр ғой. Мына чикендары да қатты, тауықтары дұрыс піспеген. Так, бері келші. Ой, не болды? Шөлдеп кеттім. Маған су ма, кофе ма бір нәрсе әкеліп берші тез. Жақсы. Әбден жуынма дейді, ол қосып жіберейінші. Ей, не болды? Соншамадай бір кофені тағы да 2 сағаттан кейін деп тұрсың ба? Тез болсаңшы. Мә, еще мен дат табу кофе ма десем, қара су әкеліп берген ес. Қара судың өзін 20 минутқа созды ғой. Жарайды, құрсыншы, ішейік. Шөл қысып кетті ғой. Уф. Не дәм шығып кетті мынау? Басымды айналдырып жіберді ма? Ай, басым. Ақшасын төле. Тұра тұршы, адам өзі бас айналып тұрса. Өтірік сылтыратпай мына жаққа ақшасын төле. Ой, тұра тұршы, қашып бара жатқан жоқпын ғой. Төлеймін. Ай, басым. Ой. Өзіне стол керек. Жақсы, жақсы, мынаны ауруханаға апарып өзім кете салайын. Мен қайдамын? Ей, мен аурухана естіп жатырмын. Менде барлығы дұрыс па? Не болып кетті? Ей, дәрігерлер, мен мұнда не істеп жатырмын? Сіз неге тұрып кеттіңіз? Жатыңыз. Жоқ, жоқ, бұл жаққа мен қалай келдім? Не болды маған? Сіздің миыңыз уланған. Қалай миым уланған? Иә, бір вирустық дәрімен ішкенсіз. Мен ешнәрсе ішкен жоқпын. Соңғы рет не жеп едіңіз? Соңғы рет, балмұздақ жеген. Сосын су іштім. Иә, сол суда бір нәрсе қосылуы мүмкін. Суда бір нәрсе қосылуы мүмкін? Айша, мен Саған көрсетемін. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Ей, тоқтаңыз. Жо, жоқ, рахмет, көмегіңіз керек емес. Айша, сен суға бір нәрсе қосқан болып тұрсың ғой, иә? Мен саған көрсетемін қазір. Ол шамамен осындай уақытта салонда отыру керек. Так что сол жаққа қарай барайын. Иә, дұрыс тауыппын ғой. Ей, сен не мені талдырып осы жақта жайбарақат отырамын деп ойладың ба? Тұр кәне. Не керек саған? Маған барлығы керек. Сен не суға қандай да бір уды қосып бергенсің бе? Сен ұятың жоқ екен, иә, Айша? Кім айтты оны? Мен ешқандай у қосқан жоқпын. Өтірік айтпасаңшы. Не мені алдаймын деп ойладың ба? Мен ешқашан да алдай алмайсың. Ешқандай суда у жоқ. Мен саған тек қана обычный су бердім. Өтірік айтпашы, бұл ешқандай да қарапайым су емес. Сол суға сен арнайы ұйықтататын ба бір нәрсе у ма, дәрі ма қосқансың. Мен сол себепті тауып қалдым. Егер сол у менің ағзамды улап жіберсе, не істейтін едің, а? Сен күлетін шығарсың онда қуанып. Ой, қойшы, мен сенімен сөйлесетін уақытым жоқ. Ей, қайда бара жатсың? Тоқта. Тоқта. Мына Айша деген ұялмайды екен ғой. Бұдан айырылғаным дұрыс болыпты. Мен не істеп қойдым? Ой, кешіріңізші. Ой, не істедім мен, а? О, телефон бар екен. Онда жақынына звондап көмек сұрайыншы. Ой, Назым құрбым деп біреуді сақтап қойыпты. Сол құрбысына хабарласайыншы. Алло. Алло. Не керек саған, Айша? Неге маған хабарласып тұрсың? Жоқ, жоқ, тыңдаңызшы. Сөйлескім келмейді сенімен. Ей, тұрып кеткенсің. Алло, алло, саламатсыз ба? Не керек саған, Айша? Немене маған хабарласып тұрсың? Жоқ, жоқ, мен Айша емеспін, тыңдаңызшы. Сөйлемеші маған. Жоқ, сіз тыңдасаңызшы алдымен. Не болды? Мен Айша деген қызды танымаймын. Қазір жолда келе жатқанда оны байқаусызда қағып кеттім. Қазір ауыр жарақат алып, үстінен қан ағып жатыр. Оны тезірек ауруханаға апару керек. Не дейсіз? Иә, иә, шын айтып тұрмын, тез ол жаққа келіңізші. Қай жақта? Салонның алдында. Иә, мен қазір сол жақтамын, қазір барам. Иә, тез келіңізші. Аха, жарайды, қазір. Не болды екен? Ой. Айша, Айша, қайдасың? Мына жерде орын алған ғой. Иә, мен, Айшаның құрбысы, есімім Назым. Не болды? Ой, келдіңіз бе? Мен байқаусызда келе жатырғанда оны қағып кеттім. Қазір осылай ауыр жарақат алып жатыр. Енді не істейміз? Ауруханаға апару керек. Неге абайлап жүрмейсіз? Көзіңізге қарамайсыз ба? Ол сізге кішкентай қыз емес қой, басып кете салатын. Айша. Мен барлық дәрі-дәрмектерін алуға келісемін, бірақ қазір емес. Себебі қазір өзімнің де анам ауырып жатыр еді. Сол ауыл жаққа қарай кетіп бара жатырмын. Өтініш, бір көмегіңіз болсын. Құрбыңызды апарып бересіз бе? Бірақ мен қазір асығыс едім, мен қазір сіздерге ақшалардың барлығын тастап кетемін. Өзіңіз апара аласыз ба? Жарайды, жарайды, жақсы. Иә, қазір номерімді айтамын. Сол жаққа барлық қаражатты аударыңыз. Жақсы болыңыз. Ой, Айша, саған не болды? Тезірек ауруханаға апаруым керек. Ой, біресе мен, біресе сен, не болып кетті өзі? Тез, дәрігерлер, тез көмек беріңіздер. Қазір ауыр жарақат алып жатыр. Ауыр, ауыр жарақат. Не істеймін? Жүріңіз, жүріңіз мына жаққа. Аха, жарайды. Ой. Сіз шығыңыз. Жоқ, жоқ, мен мына жерге отырамын. Жоқ, жоқ, шығыңыз, болмайды. Не болды, хабар бар ма? Иә, кіре берсеңіз болады. Ой, жақсы, рахмет сізге. Ой, ояу екенсің ғой. Қалың қалай, Айша? Жақсы. Сен мұнда не істеп жүрсің? Маған не болды? Сені машина қағып кетті ғой, не есіңде жоқ па? А, иә. Иә, сол кезде сенен көп, иә, сол сәтте сен көп қанын жоғалтқансың. Мен саған өзімнің жарты қанымды бердім. Сол себепті сені аман алып қалдық. Қазір сенде барлығы жақсы деп жатыр. Саған көп рахмет, Назым. Мені кешірші. Жоқ, болды. Біз екеуміз бұрынғыша дос бола берейікші. Мен де өз қателігімді түсіндім. Бір киім үшін саған ауыр сөйлеп тастаған шығармын. Ал мен сені кешірдім. Сенен басқа досым жоқ екенін түсіндім. Екеуміз бірге мәңгі күшті достар болып араласа берейікші, иә? Иә. О, жақсы болды ғой. Ал қазір саған демалу керек. Қазір саған керекті жеміс жидектерді әкеліп беремін. Ендеше, жақсы, мен қазір келемін. Жақсы.